Сәлеметсіздер ме, жасыл әлемді, табиғатты сүйетін көрермендерім? Бүгін біз грек жаңғағын үйде өсіру жайлы айтпақпыз. Пайдалы жаңалықтарды қалдырып алмас үшін алдымен каналға тіркеліп, алуды ұмытпайық. Пайдалы кеңестердің барлығы тек сіздер үшін болмақ. Алда сіздерді бұдан басқа да пайдалы жаңалықтар күтіп тұр. Енді грек жаңғағының пайдасы туралы қысқаша ғана тоқталып өтсек. Өздеріңізге белгілі, грек жаңғағы көп жылдық жемісті өсімдік. Мамандардың айтуынша, жаңғақ дәнінің құрамында 55-77% май, 18-21% белок, 5-6% көмірсутегі, және В1, А, С витаминдері бар. Осы витаминдердің арқасында жаңғақ суық тиюден болатын барлық ауру түрлерін жазып шығаруға жақсы көмектеседі. Жаңғақтың ми қызметін күшейтетін де қасиеті бар. Күнде таңертең ашқарынға 1-2 дана жаңғақ жеп жүрген адам алғыр, зейінді болады. Ал балалар сабақты жақсы оқады. Үлкендердің жұмысқа деген ынтасы мен ақыл ой қабілеті артады. Бір сөзбен айтқанда, жалпы денсаулыққа өте пайдалы жеміс. Ал оның дәнін балмен теңдей мөлшерде араластырып, күніге 3-4 рет 1-2 түйірін жеп жүрсе, үлкендердің, балалардың, жүкті әйелдер мен қаны аз адамдардың да иммунитетін көтеріп, күш қуат береді. Бұл қоспаны анемия, бауыр, бүйрек, асқазан, жүрек қан тамырлары ауруларына, қан қысымын нормада ұстауға, сондай-ақ организмді холестериннен арылтуға көмектеседі. Грек жаңғағының майы да өте пайдалы. Аурудан жазылған адамдар жаңғақ майын қолданса, жылдам тік тұрып сауығып кетеді. Негізі жаңғақтың қабығы, жапырағы, тамыры, тіпті дән арасын бөліп тұрған жұқа қапқышалары да пайдалы. Одан тұнба жасап, балмен араластырып ішсе, денсаулықты түзеуде таптырмас ем. Мысалы, ұнтақталған жаңғақ дәнінің бір қасығын жарты литр суға 1-2 минут қайнатып, бір тәулік тұндырып, күніне 1-2-ін 3 мезгіл 2 шайдай ішіп жүрген адам қант диабетінен айығатын көрінеді. Пайдалы кеңестерді қалдырып алмау үшін каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Осы айтылып жатқан кеңестердің барлығы тек қана сіздер үшін. Ал енді қазір өзіміздің нақты жұмысымызға көшейік. Ал қазір біз мынау жаңағы айтып өткен грек жаңғағының үй жағдайында жаңағы қалай өсіруге болатындығын көрсетеміз. Мінекей, сіздерге көрсетпес бұрын, кейінде бұл осы жаңғақ ағашының қалай өсіп келе жатқандығын бақылап тұру үшін алдымен менің каналымдағы жаңағы тіркелу белгішесін басып, тіркеліп, әрі қарай осы нені жаңғақ ағашын қалай отырғызудың әдісін тамашалайық. Ал тіркеліп қойыңыздар. Тіркеліп болсақ, мынау осы керемет жаңғақ ағашының жаңағы қалай мына жаңғақтың дәнін осыдан 2 апта бұрын жаңағы бір дәнін мына орташа кәдімгідей үлкенірек дәнін алып, міне суға жаңағы алдымен дымқыл шүберекке орадық, салфеткаға орадық, содан кейін барып оның төбесі мынадай соның мынадай төменгі үшкір жағынан тесіліп, аздап ақырындап жарылып тамыр шыға бастады. Содан кейін, тамыр шыға бастағаннан кейін, мен оны суға толық салмай,
тамыры ғана тиетіндей, мына кішкене стаканның түбіне ғана су салып, солай осылай қылып, мінекей тамырына ғана не су тиіп тұратындай қылып, 1 сантиметрдей ғана су құйып осылай ұстадым. Міне, 2 аптаның ішінде бұл жаңғақтың жаңғағы тамыры мынадай дәрежеге жетті. Енді қарайтын болсаңыздар, ішіндегі кәдімгі біз өзіміз алып жейтін дәні ісінген, ол жапырақтарға айналып келе жатыр. Былай қаратын болсақ, мінекей мына жерде мынандай болып, үш тарамдалып, оның түбі бірігіп, мынадай жуан тамырға айналды. Тамыры үлкенірек болып өсіп, кейде мен жаңағы қолым тимей кетеді, сол кезде құрғақ бағанда бұлардың алдында ақшылтұғын бір кеуіп қалып, қайтадан ол не қылып суға салғаннан ол әрі қарай қайтадан ары дамып өсіп келеді. Тіпті мына жерінде бір кішкене ғана талшық мінекей көрініп тұр. Тамыр, кішкене тамыр жайып келе жатыр. Сол кезде бұл стаканда тұрғанда ылғи да мен бетіне жаңағы салфетканы дымқылдап, мынаның бетіне жауып қойып жүрдім. Кішкене жаңағы ылғал беріп тұрсын деп. Бірақ суды шылқытып құймадым. Жаңа мынау менің мынаның ішіндегі жаңағы аздаған суым төгіліп кетіп, осылай үсті дымқыл болып тұр. Негізінде құрғақ болған. Енді бұл жаңғақ ағашының өзімнің де бірінші тәжірибем. Неге анықтап қараңыздар. Не алдында бұлдан мынадай болған мінекей. Бұлда. Мынау қазір енді су болып тұр ғой сырты. Мінекей. Мынау төбесі болады. Мынадай қарайған кішкене тескішесі бар сияқты жер. Төбесі. Бұл жер ден шықпайды. Тамыр мынау түбінен үшкір жағынан шығады екен. Көріңіздер ме, байқасаңыздар. Міне үшкірлеу жағынан тамыр шығады. Бұл ақырын ішіндегі дәні жаңағы толысы бастағанда өзінен өзі ашылып қалады мынаның арасы. Негізі өзі мына сорты да тез шағылатын жаңғақ. Дегенмен бұл өзі осылай қақырайып ашылды. Ашылғанмен мынада дәнінен ажырап кетейін деп тұрған жоқ, мықты тұр. Бір-біріне жалғаспай тұрса да, өйткені ішіндегі несі дәні жаңағы сол үлкен жайқалған бір жапыраққа айналатын түрі бар сияқты. Аңдап қарасақ. Ал енді бұл жаңғақ ағашының қазір горшоққа егейік. Мынау орхидеядан босаған горшоқ тұғын. Түнде бірнеше тесігі бар. Мен бұның ішіне дренаж салдым. Дренаж кәдімгі түкен сөрелерінде сатылатын мынадай дренаж. Ешқандай жаңалығы жоқ. Ал топырақты мен қазір кәдімгі үй жағдайында гүл өсіруге арналған, бұл да дүкеннен сатылып алған арнайы қара топырақ. Біз қара топырақты салайық. Қара топырақты горшоқтың ішіне салайық. Мінекей дренаждың үстіне салып жатырмыз. Дренажын мол қылып салдым, өйткені тамырлары жақсылап демалсын дедім. Тамырға жақсы ауа келіп тұрсын деп деген мақсатпен осылай не қылдым. Дренажын көбірек салдым. Мына жерде комоктар бар екен, соны езіп жатырмын. Ал ары қарай тағы да бір қалақша салайық. Иә, осы жеткілікті болады деп ойлаймын. Бұл өзі негізі осындай гүлдерді өсіруге арналған топырақ. Мына жерде міне қапшығын көріп отырсыздар. Енді мына жаңғақтың жаңағы тамырын не қылуға, қоюға орналастыру үшін кішкене шұңқыр жасайық. Шұңқыр жасайық. Міне шұңқырымыз дайын болды. Енді жаңағы мінекей міне байқасаңыздар, міне осыны жаңағы ойлап тұрмын мен, мынау былайынан жайып сонда жапырақты былай міне қалай не қылды солай. Жартылай жабу керек деген. Мен енді тақ қолыммен үңгейтін болдым. Мына жаңғақтар жартылай көрініп тұру керек топырақтан. И мынау несіне де тамырына да зақым келмеу керек. Жартылай жабылды. Жан жағын былай қоршаймыз. Мінекей жан жағын қоршаймыз. Осымен жаңғақты отырғыздық. Құрметті гүлсүйер қауым, балалар, ата-аналар, құрбыларым, басқа да жаңағы осындай табиғатқа жақын
жандар. Бұл видеоны түсіргендегі менің себебім, жаңағы мақсатым деп айтсам болады, бұл бір мезгіл табиғатқа жақындай түсу. Және осы әдемі, мынау жайқалып өскен жаңғақ ағашының әдемі жаңағы жапырақтарына қуанып, көңілімізді көтеріп, одан ләззат алып, үй ішінде кішкене де болса бір өзімізге көңіл күй сыйлау үшін істеп жатырмын. Және сонымен бірге мынау телефон, қазір енді мынау жаңағы ақпараттық технологиялардың қатты қарыштап дамып жатқан заманында бір мезгіл солардан арылып табиғатқа қарай көңіл бөлуге сіздерді шақырамын. Ал енді видео ұнап жатса, сіздерге аз да болса қуаныш сыйлаған болса, тіркеліп қойыңыздар. Тіркелу арқылы сіздер жаңағы осы жаңғақ ағашының болашақта қалай болып өсіп келе жатқанын құр қалдырмайсыздар. Және сонымен бірге тек қана осы жаңғақ ағашы емес, жаңағы анар, авокадо, манго секілді ағаштар да менде өсіп келе жатыр. Сондықтан оларды да бір күні оларды бұның алдында еккем, олар уже жапырақ жайып, өсіп, жаңағы талға айналып келе жатыр. Сондықтан соларды да сіздер тіркелу арқылы көре аласыздар. Келесі видеомда мен сіздерге осы экзотикалық өсіп жатқан жемістердің дәндерін уже жапырақ жайып, жасыл әлем болып жатқан нәрсені, жаңағы өсімдіктерді сіздерге жаңағы шолу жасап барлығын бір видеода көрсетемін. Сондықтан осындай мәліметтерден құр қалып қалмаңыздар. Барлығы сіздер үшін. Қош сау болыңыздар.